Бейнебаянды бастамас бұрын айта кетейін. Каналға аз ғана адам жетпей тұр. Подписка басып кетсеңіздер, разы боламын. Бұл оқиға шын өмірден алынған. Жүрегіңізді тебірентетін, ойландыратын шынайы әңгімелерді осы видеодан тамашалаңыз. Айсұлу биыл 50-ге толды. Бірақ оның өмірінде көп әйел көретін нәрселердің бірі де болған жоқ. Үйлену тойы да, күйеу де, бала да. Ешқайсысы. Ауылда бәрі оны жақсы адам, бірақ баға ашылмаған деп айтатын. Кейбіреулер аяп қараса, кейбіреулер жай ғана түсінбейтін. Ол мектепте қазақ тілі пәнінен мұғалім еді. Таңертең ерте тұрып, бір шәйнек шайын ішіп алып, ескі, бірақ таза пальтосын киіп мектепке кететін. Өмірі бір қалыпта өтіп жатты. Анасы тірі кезінде Айсұлудың тұрмыс құрмағанына қатты уайымдайтын. Қызын, өмір өте шығады, жалғыз қалма, деп жиі айтатын. Бірақ анасы 2 жыл бұрын қайтыс болған. Сол күннен кейін Айсұлудың үйі мүлде тыныш болып кетті. Кешкісін жұмыстан келгенде үйдің іші бос. Теледидар қосып қойса да, бір түрлі үнсіздік сезіледі. Кейде ол терезеден көшеге қарап ұзақ отыратын. Көш үйлердің шамдары жанады. Бір жерде балалардың күлкісі, бір жерде күйеу мен әйелдің әңгімесі естіледі. Ал оның үйінде тек сағаттың тықылы ғана. Бір күні жұмыстан кейін телефон шылдыр етті. Айсұлу, сенсің бе? Деген таныс дауыс шықты. Бұл мектептегі бұрынғы сыныптасы Гүлмира еді. Я, мен, не болды? Ертең қалада сыныптастар жиналып жатырмыз. 30 жылдан кейін бірінші рет. Келмей қалма. Айсұлу алғашында барғысы келмеді. Өйткені мұндай кездесулерде көбіне бір сұрақ қойылады. Күйеуің қайда? Балаларын нешеу? Ал оның бұл сұрақтарға беретін жауабы жоқ. Бірақ Гүлмира қоймады. Келші, бәріміз сағындық. Сол түні Айсұлу ұзақ ойланды. Ақыры баруға шешім қабылдады. Келесі күні қаладағы шағын мейрамханаға кіргенде жүрегі қатты соғып тұрды. Іште 10 шақты адам отыр екен. Бәрі күліп, бір-бірімен амандасып жатыр. Айсұлу, деп Гүлмира орнынан тұрып келіп құшақтады. Бірнеше минутта бәрі оны ортаға алып, сұрақтың астына алды. Қайда жұмыс істейсің? Қалай жүрсің? Әңгіме қызып кетті. Бірақ бір кезде бәрібір сол сұрақ қойылды. Ал сен тұрмыс құрдың ба? Айсұлу күлімсіреп. Жоқ, өмір солай болды, деді жай ғана. Бір сәтке үстел тынышталып қалды. Біреу тақырыпты тез өзгертіп жіберді. Кеш жалғаса берді. Біраздан кейін мейрамханаға тағы бір ер адам кірді. Бой ұзын, жасы шамамен 55-терде. Сыртынан қарағанда байсалды, сабырлы адам сияқты. Гүлмира орнынан тұрып, келдің бе? Деді. Кешігіп қалдым, жұмыс болды, деді ер адам. Гүлмира оны үстелге ертіп келді. Таныс болыңдар, бұл менің күйеуімнің ағасы, Бекзат. Бекзат бәрімен амандасып отырды. Көзі бір сәт Айсұлудың үстінде тоқтап қалды. Сізбен таныс болдың ба? Деп сұрады ол. Жоқ, деді Айсұлу. Онда бүгін танысайық. Олар бір-біріне қарап жай ғана жымиып қойды. Кеш бойы бірнеше рет көздері түйісіп қалды. Айсұлу мұны өзі де байқап отырды. Кеш аяқталып, бәрі сыртқа шыға бастады. Айсұлу такси шақырмақ болып телефон қарап тұрғанда, артынан дауыс естілді. Айсұлу, 1 минут. Бұл Бекзат еді. Иә? Сіз қай жаққа барасыз? Ауылға, автобуспен. Бекзат біраз ойланып тұрды да, мен де сол жаққа барам. Егер қарсы болмасаңыз, бірге апарып тастайын, деді. Айсұлу сәл таңырқап қалды. Ол бұл адамды небәрі 2 сағат бұрын ғана көрген, бірақ оның даусында бір түрлі сенімділік бар еді. Бірнеше секунд үнсіздік болды. Жарайды, деді Айсұлу ақырында. Олар көлікке отырды. Қала шамдары артта қалып, жол қараңғы тарта бастады. Біраз уақыт үнсіз отырды. Сосын Бекзат кенет сұрақ қойды. Сіз шынымен тұрмыс құрмағансыз ба? Айсұлу күлімсіреп. Иә, солай болды. Бекзат бір сәт ойланып отырды. Сосын жай ғана айтты. Онда сізбен тағы сөйлесуім керек сияқты. Айсұлу оның не айтқысы келгенін түсінбей, оған бұрылып қарады. Бірақ ол кезде Бекзат жолға қарап келе жатты. Сол түні Айсұлу үйіне келгенде, өзі де түсінбеген бір сезім пайда болды. Өйткені оның өмірі дәл осы кездесуден кейін өзгеретінін ол әлі білмейтін еді. Келесі күні таңертең телефон тағы шылдыр етті. Экранда бір жаңа номер тұрды. Хабарлама бір ғана сөйлемнен тұрды. Кеше танысқан Бекзатпын. Сізбен тағы кездескім келеді. Айсұлу телефонға ұзақ қарап отырды. Жүрегі баяу соғып тұр. Ал оның бұл хабарламаға не жауап беретінін ол әлі өзі де білмейтін. Айсұлу телефондағы хабарламаға ұзақ қарап отырды. Кеше танысқан Бекзатпын. Сізбен тағы кездескім келеді.
Ол мұндай жағдайға үйренбеген еді. Жас кезінде де ер адамдар көп назар аудармаған. Ал 50 жасында біреудің осылай жазуы оған бір түрлі әсер етті. Телефонды үстелге қойып, шай құйып алды. Бірақ ойы әлгі хабарламада. Неге кездескісі келеді? Жай ғана таныстық па? Бірнеше минуттан кейін тағы бір хабарлама келді. Егер қарсы болмасаңыз, бүгін қалаға келгенде шай ішейік. Айсұлу ойланып қалды. Оның өмірінде ерекше ештеңе болып жатқан жоқ еді. Бір күн екіншісіне ұқсас. Мектеп, үй, тыныш кештер. Сол себепті болар, ол күтпеген шешім қабылдады. Жарайды. Жауап қысқа болды. Бірнеше секундтан кейін Бекзат жазды. Сағат 4-те орталықтағы кофеханада күтемін. Сағат 4-ке таман Айсұлу қаладағы шағын кофеханаға кірді. Іші жылы, адамдар аз. Бекзат терезе жанында отыр екен. Ол орнынан тұрып, күлімсіреп қарсы алды. Келгеніңізге рахмет. Уақытым болды, деді Айсұлу, жай ғана. Олар шайға тапсырыс берді. Алғашқы минуттарда әңгіме қарапайым болды. Жұмыс, ауыл, өмір туралы. Бекзат кәсіпкер екенін айтты. Қалада бірнеше дүкені бар екен. Айсұлу да өз өмірін қысқаша айтып берді. Мұғаліммін. 30 жыл болды мектепте жұмыс істеймін. Бекзат басын изеді. Сабырлы адам сияқтысыз. Айсұлу күлімсіреп қойды. Бірақ бір кезде Бекзат күрт тынышталып қалды. Ол шай кесесін үстелге қойып, Айсұлуға тура қарады. Мен сізге бір нәрсені бірден айтуым керек. Не туралы? Бекзат терең дем алды. Менің 2 әйелім бар. Айсұлу бір сәт не естігенін түсінбей қалды. Қалай? Бірінші әйеліммен 30 жыл бұрын үйленгем. Балаларымыз бар. Екінші әйелімді 10 жыл бұрын алдым. Кофеханада үнсіздік орнады. Айсұлудың жүрегі бір түрлі соғып кетті. Онда мені неге шақырдыңыз? Деді ол ақын. Бекзат біраз уақыт үнсіз отырды. Сосын жай ғана айтты. Мен 3-ші әйел алғым келеді. Бұл сөздер Айсұлудың құлағына қатты естілді. Ол мұндай әңгімені тек біреулерден еститін. Бірақ біреу оған тікелей осылай айтады деп ойламаған. Сіз мені танымайсыз да? Деді Айсұлу. Сол үшін танысқым келді. Бірақ неге мен? Бекзат біраз ойланып жауап берді. Кеше сізді көргенде бір нәрсе байқадым. Не? Сізде сабыр бар. Өмір көрген адам сияқтысыз. Айғай шу жоқ, тыныш. Айсұлу күлімсіреп жіберді. Бұл ұсыныс па сонда? Жоқ, әзірге жай ғана танысу. Ал кейін? Бекзат көзін тайдырмады. Егер бір-бірімізді түсінсек, мүмкін. Айсұлу орнынан тұруға дайындалып қалды. Мен мұндай нәрсе туралы ешқашан ойламадым. Мен түсінем. Оның үстіне мен 50 жастамын. Бекзат иығын көтерді. Мен үшін бұл мәселе емес. Айсұлу оның бетіне қарап қалды. Сіз шынымен осылай ойлайсыз ба? Иә. Бекзат сөзін жалғастырды. Сіз өмір бойы жалғыз жүрдіңіз. Мен де өмірде көп нәрсе көрдім. Мүмкін бізге бір-бірімізбен сөйлесу керек шығар. Айсұлу не айтарын білмей қалды. Бұл әңгіме тым күтпеген еді. Біраз уақыттан кейін ол орнынан тұрды. Маған ойлану керек. Бекзат басын изеді. Әрине. Есіктің алдында ол тағы бір нәрсе айтты. Айсұлу. Иә? Мен асықпаймын, бірақ сізбен тағы кездескім келеді. Айсұлу ештеңе демеді. Көшеге шыққанда кеш батып бара жатыр екен. Салқын жел соғып тұр. Ол баяу автобус аялдамасына қарай жүрді. Басындағы ойлар араласып кетті. 3-ші әйел. Бұл сөз оның өміріне мүлде жат еді. Бірақ бір нәрсе анық болды. Ол бұл адамды енді жай ғана ұмытып кете алмайтын сияқты. Сол кеште үйіне келгенде телефон тағы шылдыр етті. Бекзат жазыпты. Мен сізге қысым жасамаймын, бірақ бір өтінішім бар. Айсұлу хабарламаны ашты. Бір рет менің өмірімді өз көзіңізбен көріп кетіңіз. Телефонға қарап отырып Айсұлу терең дем алды. Өйткені бұл ұсыныс оның өмірін одан сайын күрделендіретін еді. Сол түні Айсұлу дұрыс ұйықтай алмады. Бекзаттың айтқан сөздері қайта-қайта ойына келе берді. Мен 3-ші әйел алғым келеді. Ол өмірінде мұндай ұсыныс естим деп ешқашан ойламаған, әсіресе 50 жасында. Таңертең ерте оянып, шай қойды. Терезеден сыртқа қарады. Ауыл баяу оянып жатыр. Бір үйден түтін шығып, бір жерде ит үріп тұр. Бірақ Айсұлудың ойы басқа жерде. Ол бұл жағдайды біреуге айту керек екенін түсінді. Телефонын алып, ең жақын құрбысы Салтанатқа хабарласты. Сәлем, боссың ба? Айсұлу, не болды?
даусын біртүрлі ғой. Кездесейікші бүгін. Жарайды, түсте кел. Түске таман Айсұлу Салтанаттың үйіне барды. Олар жастайынан дос еді. Бір-біріне бәрін айтатын. Салтанат дастархан жайып қойған. Кел отыр, не болып қалды? Айсұлу бірден айта алмады. Біраз үнсіз отырып шай ішті. Сосын ақырындап бастады. Кеше сыныптастардың кездесуі болды ғой. Иә, бардың ба? Бардым. Сосын Айсұлу бір сәт ойланып қалды. Бір ер адаммен таныстым. Салтанат бірден күліп жіберді. Ой, міне қызық. Ақыры біреу жолықты ма? Айсұлу жымиған жоқ. Мәселе сонда, не болды? Оның 2 әйелі бар. Салтанаттың күлкісі бірден тоқтады. Қалай? Бірінші әйелі бұрыннан, екінші әйелін 10 жыл бұрын алған. Салтанат көзін бақырайтып қарады. Сонда ол саған не деді? Айсұлу ауыр дем алды. Үшінші әйел алғысы келетінін айтты. Үйдің іші бір сәтке мүлде тыныш болып кетті. Салтанат қолындағы кесесін үстелге шай қойды. Айсұлу, сен әзіл айтып отырған жоқсың ба? Жоқ. Сонда ол сені үшінші әйел қылмақ па? Әзірге ұсыныс емес деді, бірақ танысайық деді. Салтанат орнынан тұрып кетті. Мынау не деген сұмдық? Неге? Айсұлу, сен 50 жастасың. Ауыл не дейді? Айсұлу иығын көтерді. Ауыл менің жалғыз жүргенімді 40 жыл бойы айтып келді. Салтанат үнсіз қалды. Біраздан кейін ол жайлап отырды. Ал сен не ойлап отырсың? Білмеймін. Келіспейсің ғой? Айсұлу жауап бермеді. Бұл үнсіздік Салтанатты одан сайын таң қалдырды. Тұра тұр. Сен шынымен ойланып жүрсің де? Мен тек сөйлесіп көргім келеді. Салтанат басын шайқады. Ертең бүкіл ауыл айтып жүреді. Олар қазір де айтып жүр. Бірақ бұл басқа нәрсе. Айсұлу терезеге қарап қалды. Салтанат, мен өмір бойы ешкімге кедергі келтірмей тыныш өмір сүрдім. Иә, бірақ кейде ойлаймын, мен өз өмірімді мүлде сүрмеген сияқтымын. Салтанат оған ұзақ қарап отырды. Сен бақытты болғың келе ме? Әр адам соны қалайды ғой. Бірақ үшінші әйел болып па? Айсұлу күрсінді. Мен әлі шешім қабылдаған жоқпын. Осы кезде Салтанат кенет бір нәрсені есіне түсіргендей болды. Оның аты кім? Бекзат. Қай жақтан? Қаладан, кәсіпкер. Салтанат біраз ойланып қалды. Мен бір Бекзатты естіген сияқтымын. Қайдан? Көрші ауылда бір бай адам бар дейді. 2 әйелі бар деп айтатын. Айсұлудың жүрегі біртүрлі соғып кетті. Сол шығар. Салтанат оған қайта қарады. Айсұлу, бір нәрсе айтсам ренжіме. Айта бер. Мұндай адамдардың өмірі күрделі болады. Білемін. Сен оған дайынсың ба? Айсұлу жауап бермеді. Өйткені ол өзі де білмейтін. Кешке қарай Айсұлу үйіне қайтты. Күн батып бара жатыр. Ол үйдің есігін ашып кірді. Іште бұрынғыдай тыныштық. Бірақ бүгін бұл тыныштық бұрынғыдай емес еді. Телефонын үстелге қойып жатқанда тағы хабарлама келді. Бекзаттан. Сіз ойланып үлгердіңіз бе? Айсұлу бірден жауап жазбады. Біраз уақыттан кейін тағы хабарлама келді. Егер қаласаңыз, ертең менің жұмысымды көрсетемін. Өмірімді жасырмаймын. Айсұлу телефонды қолына алып, ұзақ қарап отырды. Бұл қадам оның өмірін мүлде басқа жолға бұруы мүмкін еді. Бірақ дәл сол сәтте ол күтпеген шешім қабылдады. Ол қысқа ғана жауап жазды. Жарайды, көрейін. Жауап жіберілгеннен кейін жүрегі қатты соғып кетті. Өйткені ол енді Бекзаттың шынайы өмірін көруге бара жатқан еді. Ал бұл кездесуде оны одан да үлкен тосын жағдай күтіп тұрғанын Айсұлу әлі білмейтін. Келесі күні Айсұлу таңертең ерте оянды. Ұйқысы онша қанбаған. Кешегі шешімі әлі де көңілін мазалап тұр. Телефонды ашып қарады. Бекзаттан жаңа хабарлама келген. Сағат 11-де қалада күтемін. Адрес жібердім. Хабарламаның астында бір кеңсенің мекенжайы тұр. Айсұлу бір сәт ойланып қалды. Бірақ кейін дайындала бастады. Қарапайым көк көйлегін киіп, шашын жинап, сөмкесін алды. Ауылдан қалаға баратын автобусқа отырғанда жүрегі тыныш емес еді. Мен не істеп жүрмін? Деп ойлады ол. Бірақ енді кері қайтуда кеш сияқты. Қалаға келгенде Бекзат айтқан мекенжайды тапты. 3 қабатты жаңа ғимарат екен. Алдыңғы жағында үлкен жазу тұр. Бекзат трейд. Айсұлу сәл таңырқап қалды. Ішке кіргенде бірнеше адам жұмыс істеп жүр. Кеңсе таза, жарық. Қабылдау үстелінде отырған қыз тұрады. Сіз кімге? Бекзат мырзаға. Қыз жымиып, күтіп отыр, өтіңіз деді.
Кабинет есігін қаққанда іштен таныс дауыс шықты. Кіріңіз. Бекзат үстел басында отыр екен. Айсұлуды көріп орнынан тұрды. Келдіңіз бе? Рахмет. Уақытым болды, деді Айсұлу. Бекзат терезе жаққа барып қалаға қарап тұрды. Мен сізге ештеңе жасырғым келмейді, деді ол. Сол үшін келдім. Бекзат күлімсіреп қойды. Жақсы. Ол кеңсені көрсетіп шықты. Бірнеше дүкендері бар екенін, тауар тасымалдайтынын айтты. Қызметкерлері де көп екен. Айсұлу байқап жүрді. Адамдар Бекзатқа құрметпен қарайды. Біраз уақыттан кейін олар ғимараттан шықты. Қазір түскі ас ішейік, деді Бекзат. Олар қаладағы тыныш мейрамханалардың біріне барды. Тамақ келгенше екеуі үнсіз отырды. Сосын Айсұлу сұрақ қойды. Екі әйеліңіз қайда тұрады? Бекзат таңғалмады. Бірінші әйелім қалада тұрады, үлкен үйде. Ал екіншісі, ол бөлек үйде. Олар бір-бірін біле ме? Бекзат басын изеді. Біледі. Айсұлу біраз ойланып қалды. Қиын емес пе? Кейде қиын. Сонда сіз неге тағы әйел алғыңыз келеді? Бекзат бір сәт ойланып жауап берді. Кейде адамға жанында сөйлесетін, түсінетін адам керек. Ал бірінші әйеліңіз ше? Ол менімен 30 жыл бірге. Бізде құрмет бар, бірақ бұрынғыдай жақындық жоқ. Ал екінші әйел? Ол жас, оның өмірі басқа. Айсұлу оның сөздерін мұқият тыңдап отырды. Ал мен ше? Деді ол күтпеген жерден. Бекзат күлімсіреп қойды. Сіз басқа сияқтысыз. Қалай? Сабырлы, асықпай сөйлейсіз. Көзқарасыңыз басқа. Айсұлу үндемеді. Тамақ ішіп болған соң Бекзат көлікке отырғызды. Тағы бір жерге барамыз, деді ол. Қайда? Бір үйді көрсетемін. Көлік қала шетіндегі тыныш ауданға кірді. Жаңа салынған үйлер көп. Ақыры олар үлкен, бірақ қарапайым үйдің алдына тоқтады. Бұл не үй? Деп сұрады Айсұлу. Бекзат бір сәт үнсіз тұрды. Екінші әйелімнің үйі. Айсұлудың жүрегі бірден соғып кетті. Біз кіре ме? Егер қарсы болмасаңыз? Айсұлу не айтарын білмеді, бірақ Бекзат көліктен түсіп, есікке қарай жүрді. Бірнеше секундтан кейін есік ашылды. Есіктің алдында жас әйел тұр екен. Шамамен 30 жаста. Ол Бекзатты көріп, келдің бе? Деді. Сосын көзі Айсұлуға түсті. Бұл кім? Бекзат тыныш жауап берді. Пансым. Жас әйел Айсұлуды жоғарыдан төмен қарап шықты. Үйдің іші бір сәтке тыныш болып қалды. Сосын әйел күтпеген сұрақ қойды. Үшінші әйел болуға келдің бе? Бұл сөздер Айсұлудың құлағында қатты естілді. Ол Бекзатқа қарап қалды. Ал Бекзат үндемей тұрды. Сол сәтте Айсұлу бір нәрсені түсінді. Бұл өмір сыртынан қарағанда оңай емес еді. Ал дәл қазір ол осы өмірдің табалдырығында тұр. Екінші әйелдің сөзі Айсұлудың құлағында жаңғырып тұрды. Үшінші әйел болуға келдің бе? Бұл сұрақта мысқыл да, ашу да, бір түрлі шаршау да бар еді. Айсұлу не айтарын білмей қалды. Бекзат та бір сәт үндемеді. Жас әйел есікті кеңірек ашып, кіріңдер, деді жай ғана. Олар үйге кірді. Үйдің іші таза, бірақ қарапайым. Қонақ бөлмеде ойыншықтар шашылып жатыр. Айсұлу байқап қалды. Бұл үйде бала бар. Жас әйел диванға отырып, шай ішесіңдер ме? Деді. Ішеміз, деді Бекзат. Ас үйге кетіп бара жатқанда әйел тағы бір рет Айсұлуға қарады. Атың кім? Айсұлу? Менің атым Мадина. Ол шай дайындап әкелді. Бірнеше минут ешкім сөйлемеді. Ақыры Мадина өзі бастады. Бекзат сені бәрін айтып шақырды ма? Айсұлу басын изеді. Екі әйелі бар екенін айтты. Мадина сәл күліп қойды. Жақсы, маған айтпай жасырын істемегені дұрыс. Айсұлу таңырқап қалды. Сіз қаһарсыз емессіз бе? Мадина иығын көтерді. Бұл өмірде бәріне үйренесің. Бекзат үндемей отыр. Мадина сөзін жалғастырды. Басында мен де қарсы болдым. Неге? Өйткені мен екінші әйел болғанда, бірінші әйел қарсы болған. Үйдің ішінде ауыр тыныштық орнады. Айсұлу Бекзатқа қарап қалды. Сонда бәрі қиын болған ба? Мадина күлімсірегендей болды, бірақ көзінде күлкі жоқ еді. Қиын болған. Қазір ше? Қазір бәрі тыныш. Осы кезде бөлменің есігі ашылып, кішкентай қыз жүгіріп шықты. Әке! Бекзат орнынан тұрып, қызды көтеріп алды. Қалайсың, қызым? Айсұлу бұл көріністі үнсіз қарап отырды. Бұл жерде нағыз отбасы өмірі бар еді.
бала, үй, күнделікті тіршілік. Ал ол болса, сырттан келген адам. Бірнеше минуттан кейін олар қайта көлікке отырды. Көлік біраз уақыт үнсіз жүрді. Ақыры Айсұлу сұрады. Неге мені ол үйге апардыңыз? Бекзат рульге қарап отырып жауап берді. Өйткені мен ештеңені жасырғым келмейді. Бұл өмір оңай емес екенін көрсеткіңіз келді ме? Иә. Айсұлу терезеге қарап отырды. Қала шамдары жанып тұр. Ал бірінші әйеліңіз ше? Деді ол ақырында. Бекзат бір сәт ойланып қалды. Ертең көресіз. Айсұлу оған таңырқап қарады. Қалай? Ертең бір жерге барамыз. Қайда? Бекзат қысқа ғана жауап берді. Оның үйіне. Айсұлудың жүрегі тағы да дүрсілдеп кетті. Ол біле ме мен туралы? Әзірге жоқ. Сонда сіз... Мен бәрін ашық айтқым келеді. Көлік ауыл жаққа кіріп келе жатты. Бекзат оны үйінің алдына түсірді. Көліктен түсер алдында ол тағы айтты. Айсұлу. Иә? Егер бұл өмір сізге ауыр болса, қазір тоқтай аласыз. Ал егер тоқтамасам? Бекзат оған қарап. Онда сіз мықты адамсыз, деді. Айсұлу көліктен түсіп үйіне кірді, бірақ сол түні ол тағы ұйықтай алмады. Өйткені ертең оны Бекзаттың бірінші әйелімен кездесу күтіп тұр. Ал бұл кездесу бәрін өзгертуі мүмкін еді. Келесі күні Айсұлу таңертең ерекше күйде оянды. Түнде дұрыс ұйықтай алмады. Ой сан жаққа кетіп, таңды әрең аттырып шықты. Бірінші әйелмен кездесемін. Бұл ойдың өзі ауыр еді. Телефонға қараса, Бекзат хабарлама жазып қойыпты. Сағат 3-те дайын болыңыз, алып кетемін. Айсұлу қысқа ғана жауап жазды. Жарайды. Бірақ сол 3 сағат оған өте ұзақ болып көрінді. Түстен кейін Бекзат көлікпен келді. Әдеттегідей сабырлы. Дайынсыз ба? Иә. Олар жолға шықты. Біраз уақыт үнсіз жүрді. Ақыр Айсұлу сұрады. Ол қалай адам? Бекзат рульден көз алмай жауап берді. Сабырлы, бірақ тура сөйлейді. Маған ашуланбай ма? Білмеймін. Бұл жауап Айсұлуды одан сайын қобалжытты. Көлік қаладағы үлкен үйлер тұрған ауданға кірді. Кең көше, биік қоршаулар. Бір үлкен ақ үйдің алдында тоқтады. Келдік, деді Бекзат. Айсұлудың жүрегі қатты соғып кетті. Есікті Бекзат өзі ашты. Үйдің іші кең, жарық. Қонақ бөлмеде шамамен 50 жастан асқан әйел отыр екен. Шашын жинап алған, жүзі байсалды. Бұл Бекзаттың бірінші әйелі, Күләш еді. Ол келген адамдарға тыныш көзбен қарады. Келдің бе, деді Бекзатқа. Сосын көзі Айсұлуға түсті. Бірнеше секунд үнсіздік болды. Бұл кім, деді Күләш. Бекзат бірден жауап берді. Айсұлу, танысым. Күләш орнынан тұрды. Ол Айсұлудың қасына келіп, қолын созды. Күләшпін. Айсұлу. Қол алысып болған соң үшеуі отырды. Бөлмеде ауыр тыныштық сезілді. Ақыры Күләш өзі сұрады. Бекзат саған бәрін айтты ма? Айсұлу басын изеді. Иә. Екі әйелі бар екенде? Иә. Күләш жай ғана күрсінді. Жақсы. Ол біраз уақыт үнсіз отырды. Сосын күтпеген сұрақ қойды. Жасың қаншада? 50. Күләш таңырқап қалды. Рас па? Иә. Бірнеше секундтан кейін Күләш баяу күлімсіреп қойды. Қызық екен. Айсұлу түсінбей қалды. Несі қызық? Күләш Бекзатқа қарап, сенің таңдауың өзгеше екен, деді. Бекзат үндемеді. Сосын Күләш қайта Айсұлуға қарады. Мен саған бір нәрсе айтайын. Айтыңыз. Егер сен бұл өмірге келдің келсе, бір нәрсені білуің керек. Айсұлу тыныш тыңдап отырды. Күләш сөзін жалғастырды. Бекзат жаман адам емес. Мен де солай ойладым. Бірақ оның өмірі оңай емес. Білем. Күләш басын шайқады. Жоқ, сен әлі толық білмейсің. Бөлме қайта тыныш қалды. Сосын Күләш күтпеген сөз айтты. Мен қарсы емеспін. Айсұлу бірден түсінбей қалды. Қалай? Егер сен шынымен келгің келсе, мен қарсы болмаймын. Бекзат та сәл таңырқап қалды. Неге? Деп сұрады Айсұлу. Күләш терезеге қарап отырды. Өйткені мен бұл өмірдің қандай екенін білем. Қандай? Күләш баяу жауап берді. Кейде әйелге еркектен бұрын әйелдің түсінігі керек. Айсұлу оның сөзін ойланып қалды. Біраз уақыттан кейін олар үйден шықты. Көлікке отырған соң Бекзат сұрады. Қалай әсер етті? Айсұлу терең дем алды. Мен басқаша болады деп ойлаған едім. Қалай? Ұрыс, айқай болады деп. Бекзат жымиып қойды. Күләш ондай адам емес. Көлік ауылға қарай жүріп бара жатты.
Бірақ Айсұлудың ойында жаңа сұрақ пайда болды. Бекзаттың екі әйелі де қарсы емес сияқты. Бірақ бұл өмірдің шынайы қиындықтары әлі басталмаған еді. Өйткені көп ұзамай ауылға бұл әңгіме тарап кетеді. Бекзаттың үйінен қайтқаннан кейін 2 күн өтті. Айсұлу бұрынғыдай мектепке барып жүрді. Бірақ іші тыныш емес еді. Күләштің сөзі де, Мадинаның көзқарасы да ойынан кетпеді. Бір жағынан ешкім айқайлап қарсы шықпады. Бірақ бұл шешім оңай болады деген сөз емес екенін ол түсініп тұрды. 3-ші күні сабақтан кейін мектептің дәлізінде келе жатқанда әріптесі Раушан оны тоқтатты. Айсұлу, бір нәрсе сұрасам бола ма? Сұрай бер. Раушан сәл күліп, бірақ көзінде қызығушылық бар еді. Сен қалаға бір бай адаммен жүр екенсің ғой? Айсұлудың жүрегі бірден тарс етті. Қайдан естідің? Раушан иығын көтерді. Ауылда бәрі айтып жүр. Бұл сөз Айсұлуды қатты таңғалдырды. Не айтып жүр? Раушан жақындап сыбырлап айтты. 3-ші әйел болғалы жүр дейді. Айсұлу үндемей қалды. Ол дәл осылай тез тарайды деп ойламаған еді. Сол кеште үйіне келгенде тағы бір тосын жағдай болды. Үйінің алдында ағасы Еркін тұр екен. Ол Айсұлуды көре сала: сөйлесуіміз керек деді. Даусында ашу бар еді. Екеу үйге кірді. Еркін бірден бастады. Мынау не әңгіме? Қандай? Ауылда сен туралы не айтып жүргенін білесің бе? Айсұлу тыныш жауап берді. Білемін. Сонда рас па? Мен әлі ешқандай шешім қабылдаған жоқпын. Еркін үстелді қолмен бір ұрып қалды. Айсұлу, сен 50 жастасың. Сол үшін бе? 3-ші әйел боласың ба? Айсұлу дауысты көтермеді. Мен тек сөйлесіп жүрмін. Бұл ұят нәрсе. Неге? Еркін бір сәтке тоқтап қалды. Өйткені адамдар не дейді? Айсұлу бірден жауап берді. Адамдар мен туралы 40 жыл бойы айтып келеді. Бұл сөз Еркінді тоқтатып тастады. Бірнеше секунд үнсіздік болды. Сосын ол жайырақ сөйледі. Айсұлу, мен сені жаман болғанды қаламаймын. Мен де. Онда неге мұндай жолға түсесің? Айсұлу терең дем алды. Өйткені мен бірінші рет өз өмірім туралы ойланып отырмын. Еркін оған ұзақ қарап тұрды. Ол адамды жақсы көресің бе? Әлі білмеймін. Онда неге? Айсұлу ақырын жауап берді. Өйткені ол мені адам ретінде көрді. Еркін басын шайқады. Бұл жол ауыр болады. Білемін. Ауыл тыныш қоймайды. Оны да білемін. Еркін күрсінді. Қалай десең де, сен менің қарындасымсың. Мен оны білемін. Бірақ мен бұл шешімді қолдай алмаймын. Мен сенен қолдау сұраған жоқпын. Бұл сөз бөлмені тағы тыныштыққа толтырды. Біраздан кейін Еркін орнынан тұрды. Жақсылап ойлан. Ойланып жүрмін. Еркін есікке қарай жүріп барып тоқтады. Егер осы жолды таңдасаң, бәріне дайын бол. Мен дайын болуға тырысамын. Еркін ештеңе демей шығып кетті. Сол түні Айсұлу терезе алдында ұзақ отырды. Ауылда жарықтар біртіндеп өшіп жатыр. Бірақ оның өміріндегі шешім әлі қабылданған жоқ. Телефон үнсіз жатқан. Бірақ дәл сол кезде хабарлама келді. Бекзаттан. Мен ертең сөйлескім келеді. Айсұлу жауап жазды. Не туралы? Бірнеше секундтан кейін жауап келді. Маңызды шешім туралы. Айсұлудың жүрегі тағы да дүрсілдей бастады. Өйткені ол бұл әңгіме некеге қатысты болуы мүмкін екенін сезіп тұрды.